Кеше, короче, таксиде қызық оқиға болды да менде. Қызық болғанда қалай енді? Бір ой түйдім да өзім үшін. Кеше пеш деген киноны екі ұлыммен барып көргеннен кейін қайтатын уақыт болды. Бір кезде мен такси шақырдым, жұлдыз такси. Енді біздің Қызылордада жұлдыз такси деген бар. Соны екі адреске шақырдым. Бірінші өзім үйіме арайдан түсіп қалып, жолдан кішкентай ұлым екеуміз. Үлкен ұлым ата-енеме тұрады ғой. Дальше Тасбулетке деп адресті белгілеп, екі адреске такси шақырдым. Но всегда так делаем. Апта сайын бізде вторник скидка күні киноға барамыз да, после кино ұлымды сол жаққа қайтарамын, өзіміз үйге қайтамыз. Сөйтіп такси шақырдым, такси келді. Бір кезде енді мен бірінші түсіп қаламын ғой, мен ақшаны төлеуім керекпін. Неде уже таксометрда фиксированный ғой, короче, по таксометру емес, 1130 теңге ақша шығып тұрды уже автоматом. И сонымен енді бірінші түсетін боласын, төлеп кетуім керек үлкен ұлым. Өткен дальше кетеді ғой. Сөйтіп Каспи номеріңізді айтасыз ба, төлеп жіберейін десем, и ана кісі айтады да, қазір не екі адрес болғасын, не дейді, тоқтаймыз ғой, сол кезде баға өзгереді дейді да. Сосын бүйтіп түріне қарағанда түсінбедім, дедім, қайдағы өзгерген, бұл фиксирован емес па? Тем более мен всегда осылай шақырамын, мен қазір түсіп қаламын, ақшаны төлеп кетуім керек десем, тықылдамай соны жай айтсаң болады ғой, мен саған жас бала емеспін, үлкен кісімін дейді да маған. Сосын бүйтіп түріне қарадым да, в шоке болып қалдым, ше мынанікі жай ма деп, ше ну действительно үлкен кісі, енді көріп тұрмын, но мен артық ешнәрсе айтқан жоқпын ғой оған. Мен үлкен кісімін ғой, мен саған жас бала емеспін деп. Во первых если сен сөз көтермейтін болсаң, халықпен жұмыс жасама, тем более таксоводить пе, неше түрлі адам бар. Во вторых біздің мынау қазақтың тәрбиесі бар ғой, енді менше бір білмеймін енді, жамандады дейсіңдер ма, маған бәрібір. Но біздің қазақтың тәрбиесінің өзі бізді андай төмендетуге, бізді лох болуға, қараңғы болуға тәрбиелейтін сияқты о бастан. Үлкенге сөйлеме, үлкенге бүйтпе, үлкенге сөйтпе. Если сенікі дұрыс па, я считаю, менің жеке көзқарасым, сенікі дұрыс болса, үлкен ба ол, басқа ма, сенің лауазымы жоғары ма, қай разница? Сен өзіңдікін айту керексің, өзіңнің дұрыстығыңды дәлелдеу керексің. Егер сенікі дұрыс болса, босқа бетіп шапылдай бермей. Осыдан ғой бізде үлкенге қарап сөйлеме, үлкенді бүйтпе деп. Просто жастарды былай басып, сол арқылы манипуляция жасау сияқты да маған не кажется. Сіздердің пікірлеріңіз қалай?